Соңғы жылдары мемлекет тарапынан ауыл шаруашылығы саласының дамуына баса көңіл бөлінуде. Себебі сала өнімдеріне сұраныс тұрақты өсуде. Сол сұранысты қамтамасыз етуде егін егу, баптау өнімін дер кезінде жинап алу үшін жаңартылған техника қажет. Осындай мәселелердің шешімін табу жолдарын талқылау үшін сала мамандары Байзақ ауданында дала семинарын ұйымдастырды. Комбайн, трактор, су бүркегіш аппараттарына дейін жаңа техникалар. Бұл техникаларды әр шаруашылық иесімен дихандар тәжірибе жүзінде көріп, сатып алуға сұраныста бере алады. Дала семинарының басты мақсаты да осы. Тозығы жеткен техникаларды заман талабына сай алмастыру. Көптеген дақылдарды ору үшін уақытында жаңағы ауыл шаруашылығы дақылдарын ору себебінде жүргізу үшін тиісті техниканың жетіспеушілігі байқалады. Мысалы, тракторлерін айтатын болсақ, 230 тракторлер бүгінгі уақытында жұмыстар жүргізу үшін бұл неге қарамастан, жаңағы ескі жаңасына қарамастан бар техниканы саралай келе сондай көрсеткіштер бар екеніне көз жеткізіп, сондықтан жаңағы барлық осы өңірімізде, Қазақстан елінде, жаңағы басқа өңірлерден техника өндірушілерді шақыру жұмыстары жүргізілді. Ескі техникаларды пайдалану шығынды көбейтеді және егінді толық жинап алуға мүмкіндік бермейді. Осының салдарынан тұқым себу және егін жинау кезінде дәнді және майлы дақылдар шығынға ұшырайды. Бұл дегеніңіз еткен еңбек желге ұшты деген сөз дейді дихандар. Бізде бұрында істеген техникаларымыз Беларусьтар, МТЗ-лар, мына жерлер біздің жерлер көріп жатсыз. Біздер қазір біздің техникамен мына жерді айдай алмаймыз. Батамызда мына жерлер қатып қалды. Кішкене қазір көктемде кішкене не жаңбыр болмады, кейін қазір мына техниканы ЮТО 130 дейді, қазір көрдік қалай айдап жатыр, обработка жасап жатыр. Өте ұнады бізге, осы айтып жатыр, 10 күннің ішінде алуға болады. Осы күзге осы техниканы алып дайындап, жердерге аударамыз осы техникамен. Дала семинар облыстың басқа аудандарында ұйымдастырылды. Онда несие шарттары мен мемлекеттік субсидиялау сұрақтары да көтеріліп, қаржы мамандары тиісті жауаптар берді. Серік Жұмабек, Назима Дәрменқызы, жаңалықтар қызметі, Байзақ ауданынан.